жасым 36-да руым Бирш және оның жайық аталығынан шыққанмын деп өзі арнайы көрсеткен. Сөйткен елден не көрді? Қорлықпен өтті өмірі. Сүйегі одан асқан қорлық көрді. Оны тек қана атауға бөліп қарап отырып болмайды. Сүйегі ұлтқа бөлінбейтін, облысқа бөлінбейтін біздің үлкен тұлғаларымыздың бірі ғой. Халықтың азаттығын көксеген күрескер, ел бастаған батыр, Қазақтың өр рухты ақыны Махамбет Өтемісұлының шыққан тегімен жүрген жолы жайлы әулет бағдарламасында.